Эй, саламатсыздар, сіздермен бірге мен біз өністер Grow Empire Run болмыстар. Сіздер лайк басыңыздар, подписаться етіңіздер, анша біз видеоға кеттік, дейтін. Өткен бөлім көрмесеңіздер көріп кетіңіздер, өткен бөлім ссылкасы описанияда болады, ал бүгінгі бөлімде біздерден көтеріп қойғанбыз. Мынау Аркани деген 16-шы уровеньге жетіп қалды достар. События жабық екен. Так, мыналар ашық хоть. Мен деген сильный аты кімнің атын өзі всадник алдым, дейтін достар. Өткен бөлімде мынаны алдық, не бар еді мынау өзі таран алдық өткен бөлімде. Вот, солай дамып жатыр, дейтін. Өзгеріс пока жоқ ешқандай. Қазір мияқта ақша көбейіп жатыр. Және де мен деген мияқта көп жерлер алып жатырмын дегенде көптерді менің ойымша толықтай жойып тастадық десем болатын секілді. Білмеймін уже, көріп жатамыз. Мияқтарды ақырын осындай мен кристалға дейтін алып жатырмын. Нормально пока. 137-ші волнаға жеттік. Кеттік, көтеріп қоя салайық и кеттік. Так. 8 адамға жеттік. Қысқасы негізі керемет зат. Тез өліп жатыр. Ғажап, просто керемет. Так. Ай, блин. Аяқтар көмектесіңдер маған. Мә, жұмыңын деп тастады ма? Капец, әлім жейді екен. Базар жоқ па егер. Көтерсем өзгере ме екен? Такс. Давай енді, лошадьтармен келіп, всадниктармен, джакилермен десек болады. Так. Джакилер давай делать. Жарайды. Приколсыз ойындық. Так, тезеріп қалды оны. Менің ойымша екеуі тең секілді. Біз деген 17-ші уровеньге келіп қалдық. Өте ғажап, керемет. Так, давайте лайк басып подписаться етіңіздер, достар. Өткен бөлім достар сіздерге ұнап қатты. Осы ойын достар сіздерге ұнап жатыр екен. Сіздерге көп рахмет достар. Көп просмотр сіздер. Көп просмотр дегенде 100-200 просмотр. Ол да нормально, кәдімгідей мен үшін. Сіздерге көп рахмет. Көріп лайк басып жүргендеріне. Және де подписаться етіп жүрсіңдер. Біздің каналда 369 подписчик наконец-то. Қанша болды десейші, ё-моё. Біз деген 340-ші волнаға келіп деп атамыз. 17-ші уровеньге көтерілдік. Наконец-то. Так. Ай, бұл айуанда. Тұратыңдар, ондайларын қоятыңдар, братчикар. Қазір давай, делать етсеңдер, ей, молодцы. Стрелоктар көп қапы жейді екен. 74 достар ойландыршы. Білмеймін, мен алам ба итальянский застрельщикті, әлде амай қойсам ба ма, әлде навеста, потрошитель.
Или командир варвар, или мына римский командирді сатпаймын ба, или вообще огромный пакет зельеге жинайын ба, или расширенный пакет карт алайын ба, білмеймін. Тым білмеймін мен не алсам болады, не істесем болатынын. Арканиді көтерейін ба деп тұрмын, негізі керемет секілді, сол көтерген дұрыс секілді деп ойлап отырмын. Себеп деген басқа андай нелер алсам, оларға по-любому жинай аламын ғой мен. Вот, ойланып отырмын да. Менің ойымша, мен алған дұрыс секілді. Не там? Короче, зелье, көтеретін зельяшы, геройларды көтеретін. Сол дұрыс болады секілді. Арканиді до максимума көтере аламын ба екен даже. Көтере алмайтын ашам 100-ге. Вот, короче. Так, анау 8 екен. Жалко. Так, сондықтан, короче, біз деген геройларды көтерейік. Здоровье героев. Урон героев. Все, на екеуін көтеру керек. Максимально. Себеп деген олар мықты болу керек бізге дейтін. Так, 160 болыпты. Урон на 15 больше золота за убийство дейді. Ага, керемет. Блин, соны көтеру керек еді негізі. Шынымен де негізі көтеру керек сон. Қайсет, типа число ма? Қайсет, стоимость наемников. Урон. Жоқ болмас. Міне золото за убийство. Осын көтеру керек еді. Осын көтеру керек. Жарайды, короче. Мен деген қазір экиптарды көтеріп тастағым келіп тұр. Кеттік, короче. Экиптар мықты болып жатыр. Пока что дейді. Бесполезный екен, оказывается, обычныйлар. И до конца мынандай кристалдарды до конца жеткізіп алып, уже дейтін алу керек достан. 80-ге, короче, жинаватыр мен деген. Геройларды алу смысл жоқ секілді себеп деген оларда. Мына кім еді оны? Акен қалды. Короче, сол герой қысап өле береді чисто менің шашы. Вот, короче, солай өліп қалады секілді деп ойлап отырмын. Сондықтан мен деген короче дейтін 80-ге жинап тастаймын. Так, 80-ге шейін біз қалай жинаймыз деп отырған шығарсың. Сен. Ал мен деген тактиканы білемін не істеу керек екен. 6 рет осындай каток ойнап тастайықтан, сосын так, мінекей армиясы азақ екен. Біздікі ойланып үлгермей уже жеп тастады. Так, давай мыналарды көрейік. Типа нормальный сложностьқа кірсем, мен көрдім нормальный сложность ужас болып кетеді екен. Ой, тупо, достар, тупо, ёлки. Ладно. Тупо болдым, реально. Просто на числосы көп азайып кетті, а так тупо болды, реально. Тупойский вариант алдым мен жаңа. Тупить етпеу керек. Енді чисто лошадьтар жинау керек, короче. Лошадь. Так, жылқыларды аламыз. Жылқылармен жеңіп тастау қажет. Неге екенін білмеймін, бірақ бұяқта андай типа жоқ та. 3-4 андай армия жинап шығарып жіберетін жоқ та. Сол жалко реально. А так бізге дейтін енді 6 ойнау керек қой, ёлки. Охо, уже мықты болып баратыр біздің базамызда. База. Так, давай, шашырап тастаңдар мынандарын. Все. Мусорларды алып тастады, тазалап тастады. Жарайсыңдар. Так, тағы да мына жақта мусорлар көбейіп жатыр. Что-то кеңесер мусорларымыз көбейіп жатыр. Соларды құрып тастайық. Вообще көрмейтіндей. Так, урон дейді, урон. Вообще керек емес маған пока что. Пока что нормально шашып тастап жатырмыз сіздер дейтін. Империя келе жатыр ма, армия келе жатыр ма, кім келе жатыр білмеймін, әйтеуір жеңіп жатыр. Бұл өте ғажап.
О, все, бір катка достар, и все. Так, давай 9-сын жеңейік, а то 20-сысы бәлкім қайдан жеңе алмай қалады. Так, давай тағы да. Аркани тұрғала ма? Аркани қалма. Аркани саған сенем. Өлмей деген, молодец. Аркани ұштағын өп қапты, оказывается. Жарайды, 80. Все, достар, кет, короче, дейтін. Так. Қайда? Все, магазин. И және де огромный пакет зелий дайын. Все. Так, енді мұнан көтерейік. Давай. Все, екіншісі дайын. Үшіншісі дайын. Ай! Шоқ па. Сәл пәл қалды. Ай. Бесеу болып өткен ба? Хотя 44-ші уровеньге көтеріп алдық. 3 пайда болды. Бұл қанша шығаралады? 8 шығаралады екен. Жалко. Бірақ нормально. Так, короче, онда достар. Били бәрін осы үшін жиналған шығарсыңдар, Қазір достар аз қалды жинап тастаймыз қазір. Так. 1-2 катка және де экиптерді көтеретін боламыз. Не аты? Жылқыларды. Так. Слишком ХПП-ті, слишком маяқты сыймай жатыр, ё-моё. Баспай қояйын даже. Керекті емес секілді. Шығармай қойсын олар сияқты. Вообще көпі-көті ема, орын қалмай алды. Слишком көпі-көті. Аркани не істерін білмей жүр әйтеуір. Әйтеуір төбәлестей жолда әйтеуір. Шетелма. Қаншама. Ё-моё. Чё за мясо? Мясо, реально. Так, все, короче. Бәрін жиналдыңдар, енді экиптерге адам өзгерген жоқ қой. Кавалерия ол бірақ бұл енді бұда дейтін андай не бар? Бронжилет бар, бронжилет. Базар жоқ. Жарайды онда достар. Давайте лайк басыңдар, подписаться етіңдер, сіздермен бірге боламын. Давай.